Эфирде 7 News, студияда Ақсәуле Әлжан. Ақтөбеде 53 жасар Татьяна Евсеева көзінің көрмей қалғаны үшін дәрігерлерді кінәлап отыр. Ол қазір бірінші топтың мүгедегі. 3 жыл бұрын сап-сау болған адам енді көзіне түскен жарықты ғана сезетін зағип болып қалған. Сондықтан қазір Ақтөбедегі 2 бірдей медициналық мекемені сотқа беріп, 10 миллион теңге моральдық шығын талап етіп отыр. Чайник нащупала, вот так палец туда сую, вот так наливаю. Татьяна Евсеева осыдан 3 жыл бұрын құлап, басынан ауыр соқ қалған. Содан көзі зақымданып, дәрігерлерге қаралады. Бірақ маған бірден дұрыс диагноз қойылмады, дейді науқас. Уақытында сырқатымды анықтап, Алматыдағы мамандарға жібергенде, осындай күйге түспес едім деген пікірде. Неге сендердің Ақтөбенің дәрігерлері ертерек қимылдамаған? Ең болмағанда бір көзді сақтап қалуға болар еді. Ең құрығанда 10 ай бұрын келгенде көмектесер едік, деді олар. Қазір Татьянаның екі көзі де көрмейді, далаға шығудан қалған. Тіпті өзінің жаңа туған немересінде көру арман болған. Көз жанары үшін күрескен ол әуелі қалалық теміржол ауруханасында емделіпті. Артынан Ақтөбедегі медициналық университеттің жанындағы орталықта ота жасатқан. Во-первых, такие операции не делают. Мұндай оталар біздің қалада жасалмайды. Олар оның көзінің ішкі тор қабығына емес, катарактыден ота жасаған. Енді ешкім мойындағысы келмейді. Медициналық қызмет сапасын бақылау департаменті екі мекемеде тексерген, бірақ ешқандай кінәрат таппадық деп отыр. Выговора получили. Теміржол ауруханасының дәрігері сөгіс салды, бірақ ол тек диспансерлік есепке алмаған үшін ғана, өйткені науқас өзі кеш келген. Ал медициналық университет жанындағы орталықтың өкілдері болса, бұл жағдайға 53 жастағы науқастың өзін кінәлайды. Больная тут же была предложена. Негізі науқасқа дереу Алматыдағы көз институтына барып емделуді сұндық. Бірақ ол науқас қасында анасы көе. Ол жаққа барудан бас тартты. Сосын бізге қолхат беріп, осында операция жасадық. Қазір Татьяна Евсеева өз емделген екі мекеменде сотқа берген, әрқайсынан 5 миллионнан талап етуде. Егер сотта жеңіп шықсам, осы қаражатты көз жанарымды қалпына келтіруге жұмсаймын деп отыр. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7 News, Ақтөбеден.